Анамызды еске алу дұғасы. Хасан қызы Дариға 1945 жылдың 30 шілдесі, 2022 жылдың 12 қазаны. Нұрлы бейнең есте қалар мәңгілік, дауысыңда құлақта тұр жаңғырып. Арамызда жоқтығыңды білсекте, келетіндей арман менен сан үміт. Дүйсалиева Дариға Хасан қызы 1945 жылдың 30 шілдесінде Гурьев облысы Алғабас совхозында дүниеге келді. Руы шеркеш, жауғашты. Балалық шағын Алғабас ауылында өткізіп, есейе келе еңбек жолын медучилищенің акушер мамандығынан бастады. Медицина саласында қызметке тұрып, әріптестерінің арасында құрметке ие болды. 1969 жылы Гурьев қаласында әкеміз Алпанов Құрманбаймен отау құрып, 2 ұл, 2 қыз тәрбиелеп өсірді. Ағайындар арасында сыйлы, беделді ана, әпке, әже болды. Бүгінде балалары ер жетіп, өмірде өз орындарын тапты. Ұлдарын ұяға, қыздарын қияға қондырған отбасы. Алла берген немере жиен сүйіп, қызығын көріп кетті. Анамыз мәңгі есімізде қалады. Анажан, шаңыраққа болдың пана, жамандық қылмау шедің ешбір жанға. Амал не, жоқсыз бүгін ортамызда, сағынды ғана сізді баршамызда. Жан ана, ол қызыңның тірек едің, тірі болсаң жарқылдап жүрер едің. Болмасаң да бүгін біздің жанымызда, айтқан сөзің тәтті күлкің жадымызда. Жұбанышпен жанымыз жабыр қаулы, сағынышпен туғандарың еске алады. Өзіңізбен өткен күндер жадымызда мәңгіге сақталады.